Биыл тәуелсіздікке 30 жыл, осы кезге дейін ел еңсесін тіктеп, қол жеткен жетістіктеріміз азаттықтың арқасы. Қазақ елі егемендігін алғалы дербес мемлекет ретінде әлемдік аренада өз орнын қалыптастыра білді. Дәл осы 30 жылдық шеңберінде Шымкент қаласы да дамып, жаңа деңгейге көтерілді. Осыдан 3 жылдан астам уақыт бұрын республикалық маңызы бар қала атанып, мегаполис мәртебесін иеленді. Бұл өзгеріс Шым шаһар үшін тәуелсіздік жылдарындағы алтын әріппен жазылған кезең болып қалғаны сөзсіз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың 2018 жылдың 19 маусымдағы жарлығымен Шымкент республикалық қала дәрежесін алып, жаңа тарихи кезеңге қадам басты. 2018 жыл Қазақстан Республикасы картасындағы әкімшілік аумақтық құрылымына елеулі өзгеріс енуімен есте қалды. Оңтүстік Қазақстан облысының орталығы болып келген Шымкент қаласы тұрғындарының саны 1 миллионға жетіп, республикалық маңызы бар қала мәртебесін иеленді. Осылайша 2018 жыл ел тарихында және Шымкент қаласының тарихында да алтын әріппен жазылып қалды. Құрметті қазақстандықтар, бүгін мен Қазақстан Республикасының әкімшілік аумақтық құрылыс туралы заңының 9-шы бабына сәйкес Шымкент қаласына республикалық маңызы бар қала мәртебесін беру және облыс орталығын Түркістан қаласына көшіру туралы жарлыққа қол қойғалы отырмын. Биыл халқының саны миллионға жеткен Шымкент Қазақстандағы ең ірі 3 мегаполистің қатарына қосылды. Міне тәуелсіздік жылдарында Астана, екінші Шымкент 2 миллионнан аса халқы бар қала пайда болды. Жалпы тәуелсіздік жылдар шеңберінде 3-ші мегаполис туралы ауыз толтырып айтар жетістіктер жетерлік. Еліміз егемендік алған жылы Шымкентте халық саны 400 мың адам болса, қазір 1 миллионнан асады. Қала бюджеті 1994 жылғы 1 миллиард теңгеден бүгінде 455 миллиард теңгеге ұлғайды. Қала экономикасына 2,6 триллионнан астам инвестиция бағытталды. 1991 жылдан бері 6,1 миллион шаршы метр жаңа тұрғын үй пайдалануға берілді. Аумағы кеңейіп 13 мың гектардан 116,3 мың гектарға дейін өсті. Осы келтірілген деректерден ақ қаламыздың даму деңгейін айқын көруімізге болады. Сондай-ақ елбасы миллиондық қала дамуы тиіс бірнеше бағытты нақтылап берді. Ең бірінші Шымкент Орталық Азияның ірі экономикалық және туризм орталығы атануы тиіс деді ол өз сөзінде. Сол кезеңнен бері қаламыздың туристік әлеуетін арттыру мақсатында түрлі шаралар атқарылып келеді. Тынымсыз еңбек өз жемісін де беріп үлгерген биыл. Мәселен, сала басшысының сөзінше, Шымкентте шет елдер мен өзге өңірлерден келушілердің саны өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге артқан. Ел аумағында жүргізілген сараптама нәтижесінде туристердің келу ағыны бойынша Шым шаһар 5-ші орынға жайғасқан. 30 жылда елбасымыздың саясатының арқасында бізде барлық салаларда үлкен жетістіктерге жетіп отырмыз. 2018 жылы Шымкент қаламыз республикалық маңызы бар мәртебеге ие болды. Сол уақыттан бері мынау 3 жылда қаланың экономикасы, жалпы қаланың дамуы жаңа деңгейге шықты. Соның ішінде мынау туризм саласында да атап өткім келіп отыр. Біздің де жетістіктер өте жоғары. 2019-да бізге жалпы 150 мың адам келіп отырса, 2021 жылы бізге 315 мың адам келіп отыр. Расында да кезінде ұлы Жібек жолының күре тармақтарының бір есебінде танылған бұл аймақта саяхатшыларды көбірек тартып, туризмді дамытып әкетуге мүмкіндік мол екені сөзсіз. Дегенмен туристерге жүргізілген сауалнама нәтижесінде түстікке қайта келуге тартып тұратын өзгеріссіз 5 фактор бар. Елімізде біздің өңіріміз өте адамдары қолайлы, қарапайым тұрғындар. Бізде осы Шымкентте орналасқан біздің мынау тамағымыз, қонақ жайымыз ерекше оңтүстік өңірдің. Және де біздің мынау тарихымыз өте терең, 2200 жылдық тарихы бар қаламыз. Соның аясында бізде цитадель деген нысан бар. Ол жақта қазір адамдар тарихымен танысуға басқа өңірлерден, тіпті шетелдерден де келіп танысып жатыр. Бізде гастрономический туризм қатты дамыған, ол біздің тағамдарымыз. Бізде 1000-2000-ға жуық бізде тамақтандыру орындары бар. Одан бөлек біздің ауа райымыз жылына 365 күн болса, соның 300 күні бізде күншуақты күн.
Бүгінде еліміздің астанасы Нұр-Султан қаласы мен Алматыдан кейінгі үшінші мегаполисте туристік жобалар қала экономикасының негізіне айналған, алдағы уақытта да қолға алынатын іргелі істер де аз емес. Ең бастысы, шымкенттер бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығара отырып, тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейлі мерекесін лайықты түрде қарсы алмақ. Перизат Ортай, Талғат Елеубеков, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.